YouTube маған монетизация арқылы қанша ақша түсіреді. Яғни мен монетизациядан осы канал арқылы қанша ақша табамын. Көрейік. Аналитикаға өтеміз. Егер доход дегенді қарайтын болсақ, маған бір айда соңғы 28 күн ішінде расчетный доход бойынша 18 цент және $18 49 цент төлеген. Менде 5500-дей подписчик бар және қаралым саны айына примерно қазіргі жағдайда 11 мың просмотр, время просмотр 379 сағат және осыған $20 төлейді. Подписчик саны 5,5 мың. Енді бұл жерде мынадай негіз қызық дүние бар. Басында мен монетизация қосқан кезде максимум ойлаған бір. Максимум $5, $3, $2 деген секілді. Бұл әрине темаға қатты сондай байланысты болатынына мен толығымен көзім жетті. Бұрында олай болатынын мен білгем. Мысалға бизнесовый тематика болса көбірек төлейді, развлечение болса азырақ төлейді деген сияқты. Менікі енді солардың ішінде қайсысы темаға жатады. Егер мен видеоларымның қарайтын болсаңыз, бұл жерде сайт істеу, WordPress сайт жасау, әртүрлі SEO немесе чат-бот істеу, бұл бизнесовый тематикаға жатады. Себебі мен технический специалистпін өзім, соған қатыстыны айтам. Ал енді сайт жасау, чат-бот туралы видеоны қарайтын кімдер? Олар әрине көбінде бизнесі бар, немесе бірдеңе сатумен айналысады, немесе сол сияқты жұмыстармен айналысады. Яғни ақшасы бар адамдар болатын болса, бұл видеоны қарайтын YouTube бізге салыстырмалы түрде көбірек төлейді. Мен толығымен айталам, бұл мені ойлағаннан да әлде қайда жақсы результат. Бұл жерде цена за 1000 показ воспроизведение бойынша $3.62 цент болып тұр. Кейбір видеоларда мысалға мынау 50 цент болуы мүмкін. Мынау қазір мысалға менде 10 мың просмотрға осынша төлейді. Кейбір мысалға развлечение болса 10 мың просмотрға 18 емес, мысалға 2 төлеуі мүмкін. Бұл әрине тақырыпқа байланысты. Монетизацияны қосу үшін жай ғана 4000 сағат көрілім болу қажет. Мына обзор дегенге барасыз, соңғы 28 күн емес, последний 365 күн деген таңдайсыз. Сол кезде мынау 4000-нан жоғары болуы қажет. Сондай жағдайда және 1000 подписчик болу керек. Сол кезде сіз мына жерде монетизацияны қоса аласыз. Ол ешқандай проблема емес. Ал егер оған жетпеген болса, онда қоса алмайсыз. Бірінші соларды жинау қажет. Бұл менің каналымда сондай. Егер сіздің де каналыңыз болатын болса, сізде результат қандай болып жатыр, соны жазсаңыз болады. Енді бұл үлкен болмағанымен, былай тек тұрғаннан әлдеқайда жақсы. Мен монетизацияны қосқаныма, мына жерде көретін болсаңыз, 18 ноябрьда қосқам. Қазірге дейін $37, мысалға 53 цент түсірген. Және күніне қанша түсетінін көріп тұрмыз. Бір кездері $1 түсірген, мына жерде бірде 44, бірде 35 деген секілді. Бұл әр кезеңге байланысты өзгеріп отырады.